Ауадан ақша жасайтындар көбейді. Талдықорғанда әлеуметтік желіден фейк аккаунт ашып, жасөспірімдерден ақша талап ету дерегі тіркелді. Қалалық мектептердің біріндегі оқушыдан бейтаныс біреу сыныптасы екеуінен 20 000 теңге талап етеді. Егер де белгіленген соманы әкелмеген жағдайда өзін және жақындарына зиян келтіреміз деп қорқытқан. Оқиға 12 ақпанда тіркеліпті. Мамандардың айтуынша, жеткіншектерден ақша талап еткен азамат әлеуметтік парақшасынан өшіріп тастаған. Қазір осыған байланысты қалалық полиция басқармасында іс қозғалып, тергеу жүргізілуде. Жас буынды бопсалаған азамат іздестіріліп жатыр. Ал тәртіп сақшылары бұл жағдайды ескере отырып, ата-аналар балаларын бақылауға алуды қаперге салды. Сонымен қатар шаһарда осыған ұқсас жағдайлар болса, бірден құқық қорғау органдарына шағым түсіруге шақырды. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде 24 жастағы Талдықорған қаласының тұрғыны ұсталды. Күдікті азамат қазіргі таңда уақытша ұстау абақтысына оқшауланды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 200-бабы 1-бөлігі бойынша тергеу жүргізілуде.